Бүгін мемлекет басшысы жұмыс сапармен Қызылорда облысына барды. Нұрсұлтан Назарбаев Байқоңырдың даму келешегімен танысып, Қармақшы ауданында орналасқан Қорқыт Ата мемориалдық кешенін аралады. Кейін облыс орталығына барып, өңір дамуына тың серпін берген нысандардың жұмысымен танысты. Мұхтар Ыбырайым сөз алады. Мемлекет басшысының сыр өңіріне сапары Байқоңырдан басталды. Нұрсұлтан Назарбаев жергілікті әуежайда Байқоңыр кешенін дамыту жоспарымен танысты. Ғарыш айлағы мен қала тынысын ілгерілетудің маңызы зор. Қазақстан мен Ресей бірлесіп игеріп жатқан айлақ қос елдің де игілігіне қызмет ете бермек. Президентке екі ел арасындағы қабылданған ынтымақтастық тұжырымдамасының іске асырылу барысы баяндалды. Эксплуатируется на благо, так сказать, будем говорить, совместно, поскольку мы партнеры и союзники работают на нас, а теперь еще больше. Созданием межгосударственного комиссии этой, созданием комплекса «Байтерек». А сейчас, в связи с изменением общего плана пусков в Российской Федерации, у нас создается новое впечатление. Пуск казахстанских спутников, космонавтов казахстанских увеличиваться будут. Наша молодежь будет учиться по специальностям космическим. Таким образом, Казахстан по-настоящему становится одной из космических держав вместе с Россией. Технологическое обеспечение, конечно, с российской стороны. Мы будем развивать инфраструктуру здесь. Көп ұзамай Қазақстанның ғарыш державасына айналары хақ. Осы мақсатта көп жұмыс атқарылып жатыр. Елдің ғарыштық әлеуетін күшейтіп қана қоймай, оны насихаттау ісі де алға қойылды. Осы орайда Байқоңырға туристер тарту жұмысы кешенді түрде жүзеге аспақ. Вот здесь создаются условия и маршруты для посещения, потому что мы провели конкурс, и на паритете российские и казахстанские компании туристические имеют возможность привозить сюда туристов для того, чтобы расширять круг. Это же, опять же, и популяризация космической деятельности и нашего совместного проекта, и плюс и рабочие места, и интерес. Байқоңыр отандық ғарыш саласының алтын діңгегі. Өңірдің экологиялық қауіпсіздігі өз алдына. Қала келбеті де көркіне сай болуы тиіс. Елбасыға Байқоңыр қаласын дамытудың перспективалары баяндалды. Көпшілік қаланың болашағы зор деген сенімде. Инфрақұрылым дамып келеді, тұрғын үй кешендер мен әлеуметтік нысандар салынып жатыр. Ең басты халықтың сенім пайда болды. Мына қазір жасап жатқан жұмыстарға болашаққа сенім болды. Көріп отыр, қазір көшеде асфальт таңдап жатыр. Бұл Қорқыт Ата мемориалдық кешені Қармақшы ауданында орналасқан. Қаладан қашықтау болғанмен адамдар ағылып жатады мұнда. Тарихи жер. Осы кешенге жақын маңда сыр бойында түркі дүниесінің абызы Қорқыт баба жерленген деседі. Сондықтан жұртшылықтың өткенге тағызымы ерекше. Сыр өңіріне аттелеткен меймандар мұнда бас сұқпай кетпейді. Это древо жизни. Мынау века. 7-ші ғасырдан қазіргі күнге дейін. Сосын Қорқыт деген өлімнен қашып жүр. Қорқыттың өрі. Мәңгілік өмірді ама арманды. Сондықтан сіздің мәңгілік идеяңыздың бір тамыры осы жерде жатыр. Сонау 1980 жылы бой көтерген сәулет кешені 3 жыл бұрын күрделі жөндеуден өтті. Мемориалдық ескерткіш толықтай жаңарды. Мұнда салтанатты іс-шаралар өткізетін алаң жасалып, орталық аллеяда жаяу жүргіншілерге арналған қосымша жол салынды. Кешенде төрт құбылаға қарап тұрған төрт қобыздың стелласы орнатылған. Әрқайсысының биіктігі 8 метр. Бір қызығы, жел соққанда мұнда қобыздың әуенін естуге болады. Қобыз ең көне аспаптың бірі. Қоңыр әуенде терең философия мен бабалардың мұңы жатыр. Кешенге келген әрбір адам тылсым құбылысқа тамсанып, ескен желмен қобыз әуенін естуге асық. Айта кету керек, жыл басынан бері мұнда 10 мың адам келіп кеткен. Дені экспоны тамашалауға келген шетелдік турист. Осылайша кешен өңірлік туризмді дамытуға серпін берді. Мұнда Қорқыт мұраларын жинайтын музей де бар. Кешен қорында 2000-ға тарта құнды жәдігер сақтаулы. Елбасы музейді аралап, тарихтың тұңғиығына сапар шекті. Қорқыт бабамызға кенеленген қылқалам туындысы бізде экспозиция төрінде орын алған. Авторы Ағымсалы Түзелханов ағамыз.
Және де бізде музейде ең құнды экспонаттардың бірі саналатын сүйектен ойып жасалған барыс бейнесіндегі мүсін табылған жері Жанкент қаласы. 9-11 ғасыр. Бабаның рухани мұраларын түгендеп жүрген мұражайда жәдігерлердің барлығы құнды. Бір сыпырасы археологиялық қазба жұмыстары кезінде табылған. Қорқыт Ата университетінің археологиялық экспедициясы қазба жұмыстарын жүргізіп, сонда табылған мысалға Сортөбе деген жерде мына Жосалының қасында 12 шақырым жердегі орналасқан үйден табылған тасқы ойып жасаған кәдімгі қобыздың бейнесі мысалға. Ол да енді сол Қорқыт бабамыздың заманына сол кезеңдерге келетінін айтуға болады. Енді біздегі келешек ұрпақ осы рухани жаңғыру жолында әрі қарай дамытып, санасын оятып, біз өз тарихымызды жетік меңгеріп білу мақсатымыз алдымызда тұр. Рухани жаңғыруға ұмтылған өңір экономикалық көрсеткіштермен де мақтаналады. 8 айда 480 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Өңдеу саласындағы өсім 4,5%. Ал негізгі капиталға салынған инвестиция 110 миллиард теңгеден асады. Тұрғын үй салуда да көш ілгері. Бұған Қызылорданың сол жағалауында орын тепкен су жаңа аудан дәлел. Жаңа қала салу үшін 1500 гектар жер бөлініп, құрылыс басталып кетті. Бірінші кезеңде оның 1/3 бөлігі игерілмек. Ал арғы бетке өту үшін тұрғызылған алып көпір қолданысқа беріліп қойған. 15 ауданға бөлінеді. Соның 11-і тұрғын аудан, 3-і парктер мен бульварлар, 1-і индустриялық аймақ. Болады. Соның 5 тұрғын ауданы махалла типтес, орташа қабатты үйлер 3-4 этажда. Шығыс ұлттық нақышта қасбеттері сонымен жасалады. Бұл оң өзгерістердің барлығы қарапайым тұрғындар үшін. 18 үйдің ірге тасы қаланды қазір. 18 үй. Міне, осы тұрған мынауларымыз, үйлеріміз, біздің тұрған осы тұрғанымыз. Мынау тұрғанымыз қазір мост, мынау өзіміз осы жерде тұрмыз. Мынау қазір біздің үйлеріміз. Енді бұрада сосын жекеменшік әріптестік негізде 320 орындық балабақшаның құрылысы басталды. 320 орындық балабақшаның. Оны биыл тапсырамыз деп отырмын. Шатыры жабылған, қызыл жалау тұрған осы балабақша міне. Балабақшаның құрылысы. Оның қасында мына мұражай. Осылайша сыр елі дамудың даңғыл жолына түскенін көрсетті. Өңір дамуы үшінші модернизациямен астасып, рухани жаңғырумен біте қайнасып жатыр. Мұхтар Ыбырайым, Жұмағали Біргебаев, Дулат Ентебек, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы, президент телерадио кешенінің көмегімен.